Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгінгі сабағымызда торсығымыздың айналасын жіппен тігіп, ортасына құм толтырып, оның пішіні қалай болу керек екенін және өрнек қалай салу керек екенін сіздерге түсіндіремін. Бізге арнайы ілмек біз, және тесетін біз, және жіп керек. Осы жіппен айналдыра жиегін түгел тігіп болғаннан кейін біз арнайы мында құтыда құйылған құмды осы торсықтың ішіне тігілгеннен кейін толтырып нықтаймыз. Сонда торсықтың толық пішін домаланып шығар екен. Енді же кеттік. Қазір біз ілмек біздің көмегімен арнайы жібек жібімізді аламыз. Торсығымызды тігуді бастаймыз. Ілмек бізбен тесеміз. Тесіп жіпті өткіземіз ілмек біз келіп. Мінекей. Жіптің бір ұшын арнай шығарып аламыз. Бұл жіп айналдыра торсықтың пішін айналдыра жолақтап отырады. Негізі бұрын ата-бабаларымыз жіптің орнына көбінесе малдың ішегін пайдаланған екен. Ал біз қарапайым ғана жіптің көмегімен істеуге тура келеді. Мінекей жиегін айналдыра тігіп шықтық. Енді мына жерге келгенде ары қарай тікпейміз. Неге? Бұл жерден қымыз құямыз. Сол үшін мына жер ашық болу керек өздеріңізге. Көріп тұрсыздар ғой. Бұл жер ашық сүт құятын жер бұл. Сол үшін біз қазір мына жіпті қайырамыз. Осы жерден аяқтаймыз бұл бағытта. Міне, қазір жіптің үшін ішке қарай алып кіріп кетеміз келесі бағытқа. Келесі бағытқа алып кіріп кетеміз де. Міне. Жіпті бері қарай суырып алып аламыз. Неге? Кері аударамыз. Кері аударып жіптің екі ұшын байлаймыз. Артық жіпті қиып тастаймыз. Неге? Осы жерге түйіндейміз. Мінекей. Артық жерін қиып алып тастаймыз. Енді ары қарай тура осы бағытты қалай бастадық, енді соны айналдыра алып келіп, тура аузына кеп тақаймыз. Міне соңғы нүктеге келіп жеттік жіптің. Енді біз қазір жіпті түйеміз. Жіпті бері қарай толығымен суырып аламыз. Суырып алып жіптің ұшын қиямыз. Әдеттегідей аламыз. Мінекей екі жіпті түйіндестіреміз. Беттестіп бірмен бір көрмектеп жақсылап тұрып байлаймыз. Сонда жіп таралып кетпейді. Артық жіпті қиып алып тастаймыз. Мінекей айналдырып негізгі тігінің бәрі бітті. Енді торсықтың ішіне біз пішінін толық домалату үшін торсығымыздың жанымызға дайындаған арнайы құмымызды торсықтың ішіне толтырамыз. Ол үшін арнайы мынандай құты ыдыстың
Желім ұтыстың үшін кесіп дайында боламыз. Осыған арнай құмды қазір құямыз. Нықтап-нықтап аламыз. Толығымен құм ортаға түсу үшін. Aynı alanda pişini tolığımen çoğu için jan-jak bos orındarga toltıramız. Sonra tolık. Мінекей, торсығымыздың нақты пішіні, әдемілігі, көркемдігі жағы өзінің мақсатына келіп жетті. Енді мына екі жақтағы екі бос орынға не істейміз? Бұл жерге біз қазір ол арнайы қанжығаға байлау үшін жібілеміз. Ол жіпті ұстау үшін пайдаланады. Қазақта мақал бар ғой. Жаман атқа жал бітсе, жанына торсық байлатпас деп. Міне осыдан шыққан. Бұл сөз, қазір осы жіпті біз арнайы мына жерден өткізіп, қанжығаға байлайтын арнайы құрал ретінде дайындап беремін. Артығын кесіп тастаймыз. Береміз. Қаттырақ қысып тұрып байлау керек. Артық жағын алып тастаймыз, енді екінші жегіне келеміз. Мінекей, қараңыздар. Үлмек біздің көмегімен екінші жағынан өткіземіз. Мінекей, бұнда қатты қысамыз. Не қолым қатты қысылса, бос болмайды. Артық жағын алып тастаймыз. Мінекей, көрдіңіздер ғой. Торсықтың бұл арнайы құралы. Ой өрнектермен торсығымызды безендірсек, көркемделеді түсетінін бәріміз білеміз. Сол үшін қазір өздеріңіз көріп тұрған деген бетіне, оң жағы мен сол жақ бетіне әдемілеп, осы су терінді пайдалана отырып, ой өрнекті мынандай арнайы құрал болады. Өте өткір емес. Сонымен ой өрнектің кескінін әдемілеп қана сызып аламыз. Мен кез қарапайым қошқар мүйіздің мысал ретінде кескін сызып атырмын. Сіздерге көрінетін дейді. Мінекей. Енді осына, осындай құралмен, арнай құралмен қатты батырып шығамыз. Міне осы қошқар мүйіздің кескін
қатты бастырамыз. 2-3 қайтара басты. Мүмкін болса арт-артынан бастыра берсек, бұл былғары тер кеппегендіктен ол біздің бастырған ой өрнегіміз өз пішінде қалып қояды. Кепкеннен кейін сол бастырғанның орны домалақ болып, пішінде ой өрнекте әдемі көріп беріп тұрады. Сол үшін осындай жүзі өтпейтін, өте өткір емес арнайы құралмен сіздер қайта-қайта бастыра берсеңіздер, ол артық етпейді. Қарапайым ғана ой өрнектің сызбасын келтіріп отырмын. Ал неғұрлым ой өрнекті байыта түссеңіздер, соғұрлым әдемілігі де, көркемдігі де байыта түседі. Мінекей, осылай қайталай бересіздер, қайталай бересіздер, қайталай бересіздер. Неше рет қайталасаңыздар, сонда торсық кепкен кезде ой өрнектің пішінде әдемі бола түседі. Мінекей. Міне. Көрдіңіздер ғой. Осылай қайталай бересіздер. Енді бұл құм осылай қалып қоймайды. Мен сіздерге ескертейін. Бір күн ары кетсе, екі күн, үш күн өткеннен кейін былғары теріміз кебеді, кепкеннен кейін, тер кепкеннен кейін бұл салдырлап кеуіп кетеді. Ішіндегі құмды бәрі біткеннен кейін аудар төгіп тастасаңыз болады. Ары қарай табиғи, таза, ешқандай химиялық қоспа жоқ. Біздің ұлттық ыдысымыз торсық дайын болады. Оған ата-бабаларымыз қымыз, шұбат, айран сондай ұлттық сусындарымызды осыған тоңазытқыш ретінде сақтаған. Қойып алыс жолдарға, ертеде, жаугершілік замандарда, болмаса мал баққанда, болмаса жоқ іздеп, мал іздеп алысқа, сапарға шыққан кездерде жанына қанжығаға бірге байлап алып жүрген. Шөл дегенде бір жағынан сусын, екінші жағынан азық ретінде осы ыдысты пайдаланған. Мінекей, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ұлттық ыдысымыз торсықтың кескін жасап аяқтадық. Өз мәресіне келіп жетті. Енді сіздер осы торсықты қалай үйрендіңіздер, кім қалай елестетеді, өз ойындағы торсығын үйге тапсырма ретінде жасауларыңызды сұраймын. Келесі сабақта кездескенше сау-саламат болыңыздар.